Қиық қырылған. Соңғы екі аптадағы ахуалды бір сөзбен осылай сипаттауға болады. Сағат сайын Ақмола, Торғай, Ақтөбеден қырылған киіктер саны бойынша үздіксіз ақпарат келіп жатыр. Екі күн бұрын, яғни 28 мамырда Ақтөбеде тағы да 505 киіктің өлексесі табылды. Қырылған киік саны бүгінгі күні 120 мыңнан асты. Осы апта арнайы жұмыс тобы құрылды. Зерттеушілер өлген киіктен анализ алып сараптамаға жібергендерін айтады. Киіктердің жаппай қырылуына себеп болған тырнақшамен айтқанда бірнеше версия ұсынылды. Әдеттегідей пастереллез ауруы деді. Алғаш рет 100 шақты киіктің өлексесі табылғанда браконьерлерден келген бәлеме дестік. Кейін гиптилді кірістірдік. Қысқасы, арнайы құрылған жұмыс тобы мүшелері де бір мәмілеге келе алмай әуре. Апта бойы осы тақырыпты зерттеген Айнұр Омар сөйлесін. 2014 жылы жүргізілген санаққа сенсек, Қазақстанда 300 мыңнан астам киік бар. Болған деп айтқанымыз жөн шығар. Қазіргі қалғаны 180 мың бас. Өйткені 120 мыңнан астамы қырылып қалды. Әлем бойынша киіктер Моңғолияда, Ресейдің Қалмықиясында, бірер мың бас Өзбекстан мен Түркменстан жерінде ғана бар. 90%-тан астамы Қазақстанның Торғай, Бетпақдала, Қызылорда құмында, арасы 2000 шақырымға созылған жазық далада мекендейді. Өкініштісі, қазір осы дала қашса ұстатпаған, қоса жеткізбеген киелі киіктердің өлексесіне толып кетті. Биылғы санақ сұмдық, бірақ 120 мың киіктің өлгені шындық. Қазақтың кең даласын мекендеген киелі жануардың осыған дейін де қырылғаны туралы фактілер жетерлік. 70-ші жылдары 2 миллионға жеткен. Осы Астананың шетінде мына Оразақ деген жер бар, Маншүк деген жер бар. Соның бәрінде киік болды. Көптігінен егінге шауып деген сияқты киік, 2 миллион киік Қазақстанда болды. Содан құрып-құрып барып 90 жылдар 29 ғана киік қалды, 29 мың. Қаулы қабылданды, қызыл кітапқа енгіздік, қорғау жұмыстарын жүргіздік, сөйтіп-сөйтіп қазір 300 мыңға жеткізіп едік. Бүгінгі күні 120 мыңнан астам киігі қырылып қалды. Қазақстанда киіктің үш популяциясы бар. Ең көбі Бетпақдала, Арыс 220 мың. Еділ жайық популяциясы 30-40 мыңдай, Үстірт 3-4 мың бас. 2010 жылы Оралдағы Жәнібек ауданында 12 мың бас. 2011 жылы осы өңірде 440 бас киік қырылды. Ол кезде кесел пастереллездан келді. 2011-12-13 жылдары осындай киік қырылғанда, сол жылдарда осы сыртқы сипаттамалары қазіргімен бірдей ұқсас. Ол іші кебу, іші өту, ауыздан көбік кету осы сияқты. Сол дәл сол 10-11-12-13 жылдардағы сол өлген киіктердің сыртқы сипаттары. Ол жолда сол осы пастереллез деген диагноз қойылған. Пастереллез мал ұзақ айдауда жүрсе, қыстан көтерем шықса, жейтін шөбі келіспегенде, иммунитет әлсірегенде қозатын ауру. Ол ауа арқылы адамға да жұғады. Ауа арқылы аэрогенді дейді. Ауа арқылы да жұғады. Жұққанда пневмония, бронхопневмония, оғынқосымша менингит, отит дейді, средний ухо, орталық құлақ аппаратын қабылдайды. Ондай жоқ. 500-600 адам 15 күн жұмыс істеп жүр. Өлген киіктің өлексесін ұстап, сүйреп, тиеп, сонда жүр. Ауырған бір адам туралы естідіңіз бе? Төтенше жағдайдың осы ауданда болатқанын білеміз, бірақ бізде пастереллез ауруымен түскен адам бізге мәлімет жоқ ондай. Хабарласып, медпункттарға, фабтарға хабарласып, ауырып келген адам болған жоқ. Пастереллез деген дауасы жоқ диагнозға депутаттар да қарсы шықты. Ғалымдардан басқа себеп іздеуді талап етті. Өйткені жұқпалы ауру болса, сол маңдағы басқа мал да қырылар еді. Қисын жоқ. Кейбір қызды-қызды мен киіктерге жыл сайын осы індетке қарсы вакцина жасау ұсынды. Бірақ бұл мүмкін емес. Біріншіден, киік сағатына 70-80 шақырым жүгіреді. Оларды ұстау үшін спорттық мотоциклмен қуып, жабық қораға қамау керек. Екіншіден, түз жануары адамнан қорқады. Дәрі екпек түгілі 5 минуттан артық қиналады. Абстаса, қаннан адреналин көп бөлініп, жүрегі жарылып өліп кетеді. Үшіншіден, 2000 шақырым жерде шауып жүретін 300 мың киікті қамайтын қоражай қайда. Штефан Сутер кеше ғана киік қырылған өлкеден келді. Әлі жол дорбасын ашып та үлгермеген. Неміс жігіті 8 жылдан бері Қазақстандағы биоалуандылықты зерттеп жүр. Көрген картинасы жүрегі ауыртады. Бұл жолға аурудың сипаты бөлек. Онша бастың қырылып қалуы да тегін емес.
киіктер әр жерде өліп жатыр. Бірақ симптом бірдей. Жануардың ішкі ағзалары қатты бүлінген, қанталап кеткен. Біздің болжам бойынша уланған сияқты. Өліктерден алынған анализ кемінде 2-3 апта тексеріледі. Оған дейін әрине түрлі болжамдар айтыла берері сөзсіз. Алғашында 100-ден астам тушаны көргенде бәле браконьерден келді дестік. Қырылып жатқанның 90% аналық бас, бірақ киіктің аналығында мүйіз болмайды. Демек бір күдік сейілді. Осы тұста айта кетейік, мүйіздің бір келісі Қытайда 700-800 доллар тұрады. Бір келі мүйіз алу үшін кем дегенде 4 киікті құрбан ету керек. Мүйізден бағалдар жасалады. Сонымен пастерлез емес, браконьер емес, екі нұсқа қисынсыз. Мәжіліс депутаттары зауал бір келсе улауты мен шатын зымыраннан келді деп топшылады. Антигептил қоғамдық қозғалысы да бұл болжамды растап отыр. Траектория полета протона проходит. Протонның ұшу траекториясын қараңыздар. Байқоңырдағы Төретам станциясынан арқалық Қостанай Ақмоланың үстінен өтеді. Протон Алтайдан асып Байқалға жеткенде орбитаға ілінеді. Ал 70-80 шақырым жерде киіктер лақтайтын үрпек деген жер бар. Зымыран сынығы сол киіктердің перзент қанасына түскен. Гептилден уланған. Дальше Алтай и дальше за Байкал идет. Расында гептилден келген кесел болса, басқа да тірі организмге әсер етуі керек еді. Ондай сыбыс естілген жоқ. Әділқасым Жақыпбаев 8 жылдан бері киіктерді зерттеп жүр. Жан-жануардың патологы анатомы, яғни өлген малды сойып зерттейді. Өкінішке орай, киіктер қырылған жерге бара алмады, бірақ ол жақтағы әріптестері үнемі байланыста. Ветеринария ғылымдарының кандидаты мынандай болжам жасап отыр. Уланған. Мен ойымшысы кейінен уымен уланған. Айтысы, о жерде басқа у жоқ. Завод жоқ, рудник жоқ, нефтеной, вышка, андай-мындай жоқ. Гептил дейміз, гептил алыс. Оның белгілері, мен сізге айтайын. Оның белгілері, мал мазасызданады. Көзі алайып, ентігеді. Аузынан сілекей ағады. Тышқақтайды, бірең сараңы. Ең ақыры кезде артқы аяғы жұмыс істемей қалады, шоңқиық болады. Одан кейін алдыңғы аяқ жұмыс істемей қалады, одан кейін мойын еттері тартылып, сөйтіп барып 3-5 күн ішінде өледі. Киіктер күн суығанда жылы жаққа ауып, көктем шыға жайлы қоныс іздейді. Киіктің аталығы 10-15 күн бұрын кетеді, ал аналық бастары буазы бар, құралайын енді өргізгені бар, асықпай, желе жайылып, аталықтарын қуып жетеді. Төлдеу мамырдың бірінші жартысында өтеді, ал ауру симптомдары 10 күн аралығында байқалады дейді зерттеуші. Кененің уы ағзаға осы уақыт аралығында тарайды. Ауру сипаты келіп тұр. Мына кадрдегі киік артқы аяғын әрең сүйреп кетіп барады. Енді ұзаса жарты күн өмірі қалды. Содан кейін ол да 120 мың өліксеге қосылып, мына шұңқырға көміледі. Ал кене көп аурулардың қоздырғышын мыңдаған жыл сақтайтын жәндік. Кенеден бөлек киіктің басқа да жауы бар. Ол қоңыз. Торғай жақта, Атырау жақта, Маңғыстау жақта, өзеннің көл бойында құрақ, шөп, қамыс, басқа да шөптерде өмір сүретін мынандай бір қоңыз бар. Қазақ бұны ала гүлік дейді. Ала гүлік. Сол жақтың адамдары білет, ескі бұрынғы ақсақалдар білет. Бұл ала гүлік деген өте уылы жәндік, қоңыз. Үлкен емес, 1,5-2 сантиметр дегені қоңыз. Оның өзі, оның қаны, геолимфа дейді, қаны, нәжісі, жұмыртқасы бәрі уылы, өте уылы. Бұл түйенің жауы. Осы қоңыз пайда болған кезде ата-бабаларымыз ойбай ала гүлік пайда болды, келді деп құмға көшіп кетеді екен. Әйтпесе түйе қырылып қалады екен. Шөп жегенде мынаның жаңағы нәжісін, жұмыртқасын не өзін байқамай жеп қояды да. Осы болуы мүмкін бе деп ойлаймын. Осы болуы мүмкін. Өйткені Торғайдың даласында бұл бар. Әрине, бұл да нақты диагноз емес. Пастерлез, гептил, браконьер, тіпті ашқарақтық, арам шөпті көп жеді дегенде нұсқалар болды әуел баста. 5000 жыл бетпақ далада мекендеген жануар не жеп, не жемеу керектігін сізбен бізден жақсы білетін шығар. Не болса да, бұл сұлу жаратылыстың жартысынан көбі қырылды. Ғалымдардың айтуынша, киіктер көбіне егізден туады. Әрі аналығы 5 айлығында қашып, 1 жылдан кейін лақтай бастайды. Демек, алдағы 5 жылда киіктерді қорғау жұмысын қолға алсақ, 300 мыңды қайтадан қалпына келтіре аламыз. Айнұр Омар, Апта.кз.